Менің есімім Ләзиза, фамилиям Нұрпейіс, Алматы тумасымын. 2006 жылы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогика университетінің қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын бітірдім. Сол жылы 2006 жылы Түркияға мемлекеттік грант бойынша Бурса қаласына тарих мамандығына түстім. Бұл менің ең алғашқы шетелдік жолым болатын. Енді ол кездер 2006 жылы әлі қатты таныла қоймаған, әлі шет мемлекетке Қазақстанның шығуы, әсіресе қазақ студенттердің өйтіп шетелде білім алуы ең қиын кездері болатын. Бір жағынан әлеуметтік жағынан, бір жағынан оқу сапасы жағынан да айтқанда нағыз толқынды кезең болатын. Сол жылы оқуға түскеннен кейін 2006 жылы осы Түркияның қазіргі енді былай айтқанда Түркия бурсылары деген программа, бірақ ол кезде Түркия бурсылары болған жоқ. Ол кезде Түркия Республикасының мемлекеттік гранты деген болатын. Сонымен түстік. Бурса қаласына ол кезде бір 100-ге жуық студенттер түскен болатынбыз. Соның бір 35-і Бурса қаласында білім алдық. Сол білім алушылардың бірі мен болатынмын. Ең алғаш келген кезде Түркияда келген ең бірінші студентті міндетті түрде түрк тілін оқытады. Былай айтқанда, қазақша айтқанда дайындық курсын көрдік. Өте жақсы білімді, сапалы білім береді. Әсіресе түрк тілін үйрету жағынан. Сол бір жыл бітіргеннен кейін Бурсаның Ода университетінде магистратурасына бастадым. Енді Қазақстанда үйреніп қалғансың, қазақстандық оқу жүйесі басқаша, Түркияда мүлдем басқаша, әр елдің салты басқа, иттері қарғасқа дегендей үйренісу, бұл жақтың атмосферасында Түркияның мұғалімдеріне үйрену әрине бастапқы кезде қиындау болды. Әсіресе сабақта отырып шай ішу деген мұғаліммен, ол біз үшін бір таңғажайып дүние. Шай, кофе, лимонад, тағы да жем деген нәрсең тәттілер әкеп қояды, неше түрлі тәттілер әкеледі мұғалімдер. Емін-еркін отырасың сабақта, мұғалімдермен жеке байланыс, жеке жұмыс болады. Былай айтқанда, өзіңі бір үлкен сезінесің ана жерде, бір студент сияқты саған қарамайды, бір ғалым ретінде қарайды Түркияда мұғалімдер. Болашақ бір ғалым, болашақта бір жақсы бір қызметкер, мемлекеттік қызметкер, болашақта бір басқа бір өздерінің бір көзқарастары бар мұғалімдердің. Сенің әрбір студенттің орны бөлек. Сол жағынан, мысалы, мен Түркияның білім жүйесін сол себептен жақсы көремін. Одан кейін біз үйреніп қалғанбыз ғой, мемлекет Қазақстанда белгілі бір немен тек қана кітап оқып, соны жаттап сабаққа барып айту деген нәрсені. Мына жақта ондай емес, тек қана сабақ ешқандай түсіндірмейді, ешқандай айтпайды, тек қана тақырыпты береді. Солмен өзің ізденесің, өзің іздейсің, барып өзің кітаптар табасың, оған мазмұнын жасайсың, өзің дайындайсың, оған қорғайсың дегенде, бір айтқанда әр сабағың бір сенің бір дипломдық қорғау жұмысы сияқты бұл жақта. Әр сабақ солай өтеді. Енді айтып отқанда бір қалыптасқан жүйеден бір басқа бір жүйеге өту өте қызық, бір үйренісу қиын болды. Бірақ өзіңе деген сенімің артады. Қалаған кітабыңды оқу, қалаған жеріңе бару, қалаған нәрсеңді істеу, бұл адамға деген, студентке деген бір өзіне бір сенім береді. Сол себептен бұл мен алып шығамын, мен сөйтемін, мен бүйтемін деп өзің қайраттайсың ол жерде. Солай 2 жылында қалай өтіп кеткен білген жоқ. Біз әйтеуір сөйтіп магистратураны қорғап, өте сәтті қорғадым. Магистратураны сонымен елге 2010 жылы қайттым. 2010 жылы елге қайтқаннан кейін әрине әбден Түркияның бүкіл үйреніп қалған дағдыларына үйреніп қалғаннан кейін Қазақстан өте ауырға соқты. Әсіресе психологиялық тұрғыда өте қиын болды. Бастапқы 6 айда елге қайтқаныма да біраз өкініш
болмады емес, болды. Әсіресе жаңағы қоғамдық көлікке мінген кезде, немесе бір дүкенге кірген кезде, немесе бір зат сатып алатын кезінде біздікілердің енді кішкене басқашалау, ал Түркиядағы жаңағы вежливость дейді ғой, сервисі бар, сыпайылығы бар, сыйлау бар. Енді оны біз мемлекетте барғанда көрген жоқпыз. Әрине біраз сол кездегі психологиялық тұрғыда енді біраз қиналғаным бар. Әсіресе сосын барып қайтадан кейін қарай қайтамын деп сөйтіп өкініп жүрдім. Бірақ елге барғаннан кейін, университетте жұмысқа кіргеннен кейін, әрине уақыт өте келе өзіңнің елің болғаннан кейін қайтадан бұрынғы жүйеге қайтадан қалыптаса бастадым. 2012 жылы Түркияға осы қайтадан докторантура оқимын деген бір ниеттеніп, қайтадан бағымды сынап көрейін, бола ма болмай ма, қалай болады деген сияқты құжаттарымды тапсырған болатынмын. Бақ шабама, бап шабама дейді ғой қазақта. Әйтеуір бағым ашылып, әйтеуір сол кезде 2012 жылы докторантураға осы Сакария қаласына түстім. Негізі мен Сакарияны ең соңғы қылып белгілеген болатынмын. Түркия бурсаларында 12 қала таңдайсың, 12 мамандық таңдайсың, 12-нің ішінде мен бурсада да сөйтіп ең соңғы бурсаны таңдаған болатынмын. Сол бурсаға түскен болатын магистратурада. Докторантурада да тура сондай болды. Ең соңғы Сакарияны таңдаған. Себебі Сакарияны былай атын ғана білетінмін, бірақ ондай бір қатты қызығушылығым болған жоқ. Маған бір ауыл сияқты болып көрінеді. Енді бурса сияқты үлкен қаладан кейін Сакария кішкентай бір провинция сияқты. Жақтырмағаным рас басында. Енді қалай болады, енді кішкентай ауылда қалай тұрам дегендей. Енді түскенге келесің ғой, енді келдік, сөйтіп оқуға бастадық. Өйтіп ойлағанымдай болмады. Қала кішкентай болғанмен жүрегі өте үлкен қала. Адамдары мүлдем басқаша, жақтың салты басқа, тұрмыс тіршілігі басқа. Жаймен өзі 3-4 айдан кейін қалыптаса бастадық. Үйрендік. Мен бірақ енді ол кездері көп болған жоқ, себебі Қазақстанда мұғалім болып жүргеннен кейін мен қатынап келіп жүрдім оқуға. Кейін ота жұмысымнан толыққанды шыққаннан кейін осы жаққа тұрақтадым, Сакарияға. Сол 2012-ден бері қазір әлі докторантура оқып жатырмын. Қазіргі тақырыбым Шоқан Уәлиханов. Шоқан Уәлиханов танушымын. Осы Шоқан атамыздың осы Түркияда мен бүкіл мағлұматтарын бәрін қарап зерттедім. Ешқандай зерттелмеген тақырып, қарастырылмаған, аударылмаған тақырып болғаннан кейін осы тақырыпты алдым. Шоқанның енді әрине атамыздың өзінің бір енді тарихтағы бір үлкен орны бар. Қазақтың алғашқы ғалымы, алғашқы энциклопедиясы, алғашқы жаңағы құқықтанушысы, ең үлкен ғалымы ғой негізі. Сол себептен Шоқанды таныту мен үшін бір үлкен абырой. 7 жыл болды қазір міне осы Шоқан атамыздың қазір деректерін, бүкіл шығармаларын аударып жатқаныма. Өте құнды бір дүние шығарамын деген ойдамын. Осы түрік еліне, бүкіл түркі халықтарына Шоқан атамызды таныту негізі мақсатым. Кейін доктор диссертациямды жазып біткеннен кейін, қорғағаннан кейін кітап қылып шығаруда ойымда бар. Біз қазір енді Сакарияда 2012-ден бері енді басында 2000 келген жылдар біз аз болатын санымыз бір 10, содан 15 болдық, 20 болдық, 25 болдық. Жылдан жылға көбейіп жатырмыз. Бала шағалар, студенттер көбейіп жатыр. Қазір міне уже 80-ге жуықтап қалыппыз. Қазіргі санмен қарағанда аз емес, әрине. Әрқайсысы әртүрлі мамандықта оқиды. Онша дайындық курсында оқығандар бар. Бакалаврда, магистратура, докторантура бар, аралас. Бірақ айтады ғой, әрбір қазақ менің жалғызым деген бір сөз бар. Сол себептен осында оқып жатқан әрбір қазақ біздің жалғызымыз, бауырымыз, ініміз, сіңіліміз, ағамыз, апайымыз, әйтеуір біріміз бір семьяның баласында өмір сүруге тырысамыз. Студент болу шетелде бір жағынан қызықты, өте керемет. Есте қалар оқиға, есте қаларлық жағдайлар өте көп. Бірақ әрине сонымен қатар қиындығы да бар әр нәрсенің. Қиындығы әрине бір шетелде оққаннан кейін әлеуметтік деген мәселе бар. Бұл
енді елмен салыстырғанда енді елде жүрген студенттер мұны көп түсіне қоймайтын шығар. Енді жаңағы әке шешеңе телефонмен звондап ақшам бітіп қалды, қарным аш десе әйтеуір пойызбен салып жібереді ғой, етін кәмпиттің тәттісін дегенде. Бұл жақта жаңағы звондап салып жіберетін ондай жағдайымыз жоқ. Сол себептен осы жердегі барға қанағат қылып, осы елдің тамағын жеп, суын ішіп, жұмыс істеп, part-time жұмыс істеп, яғни негізінде көбіне жұмыс істейміз. Өзіміз аяғымызға өзіміз тұрып тұруға, өзіміздің жағдайымызды өзіміз жақсартуға тырысамыз. Көбінде балалар жұмыс істейді. Жазғы уақытта каникулға елге қайтпайды. Қыста немесе бос уақыттары кешкі уақыттарында жұмыс істейді, әртүрлі қызметте. Сөйтіп, әке-шешелеріне де салмақ салмауға тырысады, үй ішілеріне де. Бір жағынан өзінің ішінде жұмыс істейді, өмірге үйренеді, тәжірибе алады, тілін дамытады. Енді әртүрлі осындай жолдармен әйтеуір қазір білім алып келатыр. Жаңағы өзінің айтып отырмын ғой, жақсылығы да бар, қиындығы да бар. Жақсылығы енді жақсы сапалы білім алып жатқандары балалардың өте білім жүйесін, енді әрине әр мемлекеттің білім жүйесі әртүрлі, бірақ енді Түркияның да өзінің қалыптасқан білім жүйесі бар. Бұл жақтағы білім жүйесі енді бізге жақын, несімен жақын, салт дәстүрімізбен жақын, діни жағынан, тіл жағынан, әдет ғұрпымыз жағынан, көп жағы бізге жақын болғаннан кейін біз еш қиналмаймыз, қай жағынан болсақ та. Сонымен қазір осы 100-ге жуық қазақ баласы осы жерде әйтеуір білім алып жатқан жағдайымыз бар.